Рухани жаңғыруды жүзеге асырудың басым бағыттарының бірі Қазақстанның киелі жерлерінің географиясын анықтау. Бұл ең алдымен құндылықтарымызды жаңартумен қатар, елдегі туризм саласын дамытуға зор әсерін тигізбек. Қазіргі таңда әр облыстың киелі орындар тізімі жасалып, ел назарына ұсынылуда. 2,5 жыл жұмыс нәтижесінде бүгін мінекей халықаралық конференция өткізіп отырмыз. Оған шетелдің 7 елінен, Ресей қана бір, Ресейдің 5 өңірінен бас аяғы 150-ге жуық ғалымдар, өлкетанушылар және сол өз ісінің мамандары қатысып жатыр. Және тағы бір айтып кететін жағдай, бұл шетелдік, мысалы алыс жақын шетелдерде, мысалы Германия, Венгрия, Аман сияқты мысалы елдерден келген, Украинадан біздің мынау жаңағы арнайы жобамыз олар қызығушылық танытып отыр. Қазақстанның құтсал жерлерінен біз Қазақстанның қасиетті нысандарын зерттеу, насихаттауға арналған конференцияға арнайы келіп отырмыз. Мен бауырлас түрік халқының өкілі ретінде осы конференцияға қатысқаныма қуаныштымын. Бұл мәдени ескерткіштер мен кесенелер, мазарлар мәдениеттің бір бөлшегі болып саналады. Жақында солтүстік Қазақстан облысы Қаратал мен Береке ауылдарының маңында археологтар тарихи маңызы бар көне мазарлардың орнын тапты. Алтын Орда дәуіріне жататын тұрақтардың табылуы ел тарихын танытудағы тағы бір олжа болды. Археологтар жәдігерлердің Жошы ханның ұрпақтарына тиесілі болуы мүмкін екенін айтуда. Бұл мазарлар 14-ші ғасырға, яғни Алтын Орда дәуіріне тиесілі деген болжам бар. Қазба жұмыстарының нәтижесінде осындай 7 кесене табылып, оның жанынан арық іздері мен суармалы егіншілік белгілері байқалды. Демек сол жерде қалашық болған. Сонымен қатар зерттей келе жәдігерлер арасынан алтыннан құйылған әшекей бұйымдар, еңбек құралдары мен күйдіру пештерінің бары анықталды. Осыған дейін біздің солтүстікте мұндай қалашықтар табылмаған. Зерттеу жұмыстары әлі де жалғасуда. Қазақстанда көптеген киелі мекен бар. Кең байтақ өлкеміздің табиғаты мен тарихи орындары елімізге келетін туристердің қызығушылығын арттырары сөзсіз. Сондықтан киелі жерлердің картасын жасап шығару шетелдік қонақтарымызға ғана емес, кейінгі ұрпақ үшін де аса керекті дүние.